Сәлеметсіздер ме? Емтихандық қойылымды бүгін түпнұсқа форматта бастаймыз. Сіздер поэскизи түстерді меңгердіңіздер, енді әрі қарата сызықтық конструктивті құрылыспен үйлестіруді бастаймыз. Әрі қарай үш заттан құралған натюрморттың түпнұсқа қағаздағы үйлестіруін жалғастырамыз. Бірінші кезең үйлестіру және орналастыру. Ол үшін натюрмортты қарай отырып, заттардың үйлесу орнын қағазда белгілейміз. Алдымен қағаздың жоғарғы жақ бөлігінен орнын анықтаймыз. Төменгі жақ бөлігін қағаздың көп орнын қалдыра отырып үйлестіреміз. Заттардың оң жақ, сол жақ, яғни натюрморттың оң жақ, сол жақ бөліктерінен тең орын қалдыра отырып, қағазда негізгі үйлесу, заттардың негізгі үйлесу сызықтарын айқындаймыз. Натюрморттың жазықтықтарын белгілей отырып, жобамен алдыңғы жазықтық және тік қабырғаның қиылысқан жерін. Әрі қарай заттардың негізгі пішіндерін салыстырамыз. Шар көлеміндегі алма, тіктөртбұрыш көлеміндегі ыдыс және құмыраның цилиндр көлеміндегі пішінін іздеуді бастаймыз. Заттардың орналасу жерлерін анықтасақ, енді натюрморттағы әрбір бөліктердің, пішіндердің нақты өлшем бірліктерін іздейміз. Ол үшін қолымызды созып, натурадан байқай отырып, заттардың бір-бірінің биіктігі мен енін салыстырамыз. Мысалға, алманың биіктігін ала отырып, құмыраның денесін саламын. Биіктігіне 1, 2, 3. 3 сәйкестікке шығады. Мен шар тәріздес алманың орнын әзірге белгілендім. Дәл сол бөлікті өлшей отырып, құмыраның денесіне салыстырам. 1, 2, 3 сәйкестікке сәйкес келеді. Сондай-ақ шынаяқтың көлемін биіктігін ала отырып, құмыраға белгілеймін. 1, 2. Жобамен белгіленген пішін болатын. Осы пішінді әрі қарата құмырамен сәйкесінен 1, 2 пішінге сәйкес келеді. Сондай-ақ заттардың ені мен биіктігін, әрбір заттың ені мен биіктігін айқындаймыз. Ол үшін натюрмортқа қарап отырып, заттың енді бөлігін анықтаймыз. Құмыраның енін өлшей отырып, қолымызды созып, биіктігіне салыстырамыз. 1, 2. Яғни біздің құмырамыздың нақты биіктігі 2-ге жетпейді. 1-де 7, 1-де 6 болатын екен. Енді жерімна орнында 1 бөлік, 2 бөлікке жетпейді. Яғни 1-де 8, 1-де 7 бөлікті сәйкес келеді. Сол сияқты шын аяқтың да ені менен биіктігін салыстыра отырып, нақты пішіндерді анықтаймыз. Сонымен біздер натюрморттың сызықты құрастырма бейнелеуін аяқтадық. Ең жарық нүкте білекті белгілейміз және келесі кезең су бояумен сурет салуды жалғастыруға дайындап, артық сызықтарды өшіріп, жұмысты дайындаймыз. Сау болыңыздар.